Қазақтың ұлттық тілі өлең. Халыққа да жылы сөз керек. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Адам боп оңай туғанмен, адам боп қалу көп қиын. Мақсаты кішіден үлкендік шықпайды. Кісілік көнгенмен, пенделік көнбейді. Қай залымның қалтасында жүр екен сәйлериден қалған у. Өзің қандай болсаң, өмір сондай. Қайғырғанда қанат керек ұшатын, қуанғанда құйрық керек қонатын. Ақынның ұяты болу керек. Қанша жыл жақсы бола алсаң, сонша жыл ғана өмір сүр. Қара бұлт қауіп емес, заманның қабағы ашық болсын. Қара тастай берік бол, қатты болма бірақ та. Қазақтың қуаты бірлігінде. Қарын тоқ болса жақсы, көңіл тоқ болса жақсырақ. Қателіктен қорыққан да қателік. Қобыз бөксе, күмбез төске күн көзі де сүрінер. Баланың тентектігін қойдырамын деп, қайсарлығын өлтіріп ала көрме. Қолтығына қыстырған градуснигімін халқымның. Қорқытамын деп дұшпанды, үркітіп алма достарды. Қабірдің де басында гүл өседі. Құзғындарды жіберіп өз еркіне, әнші құсты ұстаймыз торға қамап. Құрық атамыздың гербі. Ұяттан қызарғанша шараптан қызар. Даңқ классиктің жесірі. Қыздың сыры шөлдің суы. Қызығы жоқ қазынадан қызуы бар қияртық. Ханға баладан гөрі тақ қымбат. Қылбыраумен тұрған ел құлдыраумен тынады. Малсыз жайлау идеясыз сүйрет. Ақынға мансап қуу жырдың көзіне шөп салумен бірдей. Бір батпан өтіріктен бір мысқал шындық қымбат. Шындықты өткізу үшін ішіне өтірік қосар кезде болады. Руластан рухтас жақын. Сатып алған даңқ сатып кетпей тынбайды. Сәйгүлікке сүрінуге болса да, сайын ханға сүрінуге болмайды. Қыздың көркі кигені, жігіттің көркі сүйгені. Ел қамынан қымбат емес өз қамың. Қазақтың құшағы күннен де ыстық. Барлық жанның түсіне балалығы кіреді. Барлық жердің қазағы бір ауылдың алмасы. Ажалдың жүзге бөлмейтіні ұнайды. Әдемі сөздер жиылып, әсем жыр жасай алмайды. Еркек кемшілік, әйел төзім. Әкесі жоқтан гөрі баласы жоққа қиындау. Ар бар жерде байлық жоқ. Ақынға керек ақыл көп, асаулық керек аздаған. Аларыңды бүгін алып қал. Алаяқтарға сен емес, сенің мансабың қымбат. Алмағаным ел мойнында, бермегенім өз мойнымда. Ақыл азған кезде қулыққа айналады. Ақын болу, айта білу деген сөз. Ең үлкен өтірік, ең үлкен мінбеден айтылған өтірік. Елдің туы жығылмас, тілдің туы жығылмай. Желпіну желігу емес. Жамандықтың қаруы 7 есе көп. Жеті болсаң шіркін-ай, үшің түгіл екіңе де бөлінбес. Жетіспейтін нәрсе көп, соның бірі әділдік. Жолбарыс та шамшыл, сауырынан сипатпайды. Өзіңнен осалға кіріптар, өзіңнен мықтыға бастық қылмағай. Итаяққа салсаң да, балдың аты бал енді. Кәрі емеспіз, кәрінің құрдасымыз. Кей жақының кебісіңнің бір елі биіктігін де қимайды. Бақыт ылғи кешігіп жүреді. Үру иттің міндеті. Кер соқырға таяғынан қымбат жоқ, қанғы басқа аяғынан қымбат жоқ, хас сұлуға ажарынан қымбат жоқ, қарақшыға қанжарынан қымбат жоқ. Күлкісі қысқаның жұдырығы ұзын. Кірпіш үйі тұрмыстың сыңғырлап тұр, киіз үйі көңілдің шұрық тесік. Мәстектерін жіберіп ат жарысқа, арғымақпен кей жерде қой бағады. Өз бойындағы осалдықтан өткен осалдық жоқ.